Хабар ошарсыз кеткендерді іздеумен айналысатын еріктілер тобына қаржылай көмек қажет. Құрылғандарына 5 жылдан асқан лидер KZ ұйымы мыңдаған адамды аман есен тауып туыстарымен қайта қауыштырған. Күн түн демей сабылып, жоғалғандарды іздеу үшін ақы да алмайды. Ынталандыру болса, еріктілер санын көбейтіп, қоғамға бұдан зор көмегіміз тиер еді дейді олар. Сегодня работает команда лидера, проводятся поисковые работы. Прошу вас всех взять этого внимания. Сын сағатта бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарған еріктілер жан-жақтан жиналды. 5 жылдан астам сеп келген еріктілер үстілеріне жасыл кеудеше киіп, қолдарына рация ұстап дайын тұр. Басты мақсат жоғалған адамды табу. Басқа да өзінің жұмысымыз бар ғой. Бұл енді мен үшін бұл хобби деп өзім санаймын. Бір елге жақсылық жасаудың да тұрған ештеңе жоқ. Бала жоғалса, үлкен кісілер жоғалып жатса, бұл жақсылық жасаудың несі жаман. Полицейлермен бірлесіп істейтін лидер қоғамдық қорында 50 қала мен жергілікті ауыл аймақтарда 3000-нан астам еріктілер жұмыс атқарады. Жалпы табылғандар саны 1000-нан асып өткен. Ал биылғы жылы 316 адам тірідей анықталды. Өз әкесін іздеп жүрген Нұрсұлтан Шалабай да еріктілерге үміт артып сеніп келген. Мен өз әкемді іздеймін. Осыдан 14-ті қазанда үйден шығып кетіп еді. Негіз бірінші группа инвалидность, есін білмейді негіз. Сонымен іздестіру жариялағанбыз. Алла қаласа, аман есен болса екен деп тілейміз, сен бастыса. Сосын міндетті түрде табылады деген сенімдеміз. Еріктілер қаланың картасынан бағыттарын белгілеп, көше бойын кезіп іздеудегі адамдардың суреттерін жапсырып әлек. Көп күттірмей жоғалған адам да табылып, еріктілердің жұмысы бүгінге аяқталды. Алайда бұл төгілген тер үшін оларға ешқандай ақша төленбейді. Жүргендердің барлығы өз үшін емес, өзгеге көмек көрсетемін деген ұстанымда. Ал лидер KZ қоғамдық қорының жетекшісі демеушілерді іздейді. Өкінішке қарай біз қызметіміз үшін ақы алмаймыз. Біз тек өзіміздің күшімізге сенеміз. Демеушілер жоқ. Ұйымның құрылғанына 6 жылға жуықтап қалды. Демеуші пайда болады деген үміттеміз. Сонда да тегін табанынан тозғанша хабар ошарсыз кеткендерді іздейтін лидер KZ ұйымына мүше еріктілер саны күннен күнге артып келеді. Кез келген адам қатарларына қосылып игі іс жасауға атсалса алады. Нұртілеу Жылқышыбай, Алмас Нұрдос, КТК, Алматы.